Сәлеметсіздер ме достар? Бүгін біз сіздермен голубцы, яғни фаршированный перец жасайтын боламыз. Бізге бұлғар бұрышы, пияз, қызанақ, сарымсақ, пияз, фарш және күріш керек болады. Алдымен бұрыштарымызды тазалап, жақсылап жуып аламыз. Күрішімізді де жақсылап жуып, жылы суға кішкене жібітіп қоямыз. Пияз, қызанақ және сарымсақ, пияз, укроп бәрін қосып турап, тұз салып, бәріні езіп аламыз. Фаршты салып, жақсылап араластырып аламыз. Сосын күрішті саламыз. Күрішті кішкене суымен қосып, бәрін осылай бұлғар бұрышына салып, бәрін дайындап аламыз. Енді сорпасын дайындап аламыз. Пиязды қуырамыз, сәбізді өткіштен өткіземіз. Картоп қалауларыңызға байланысты салмасаңыздар да болады. Томатный паста қосамыз, бәрін жақсылап қуырып, аздап су құйып, бұрыштарымызды теріп аламыз осылай. Су құямыз, қайнағанша қазанның қапқағына бекітеміз. Осылай қайнап шыққан соң отыны жайлатамыз. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға үлкен рахмет. Ас болсын.